ал ресейдің орынбор облысындағы орск қаласында су бөгеті жарылып төрт адам қайтыс болды өңірде төтенше жағдай режимі енгізілді мектептерде уақытша орталықтар ашылып тұрғындар онда көшіріліп жатыр төрт мың үйге қауіп төнді онда 11 бір мыңдай адам тұрады был көктемде жайық өзеніндегі су деңгейі күрт көтеріліп бөгет шыдас бермеген қазір апат салдарын жою жұмыстары жүргізіліп жатыр орск қаласы қазақстан шекарасына жақын орналасқан проводится эвакуация қазір тұрғындар эвакуациялануда су бөгеті қалада орналасқан 5 алдыңғы жүк тегіс және 33 ауыр жүк тартылды мамандар қолдан келгенін бәрін жасайды жалпы көктемгі су тасқынынан ресейдің 36 өңірі зардап шекті әсіресе қазақстанмен шекаралас алтай самара облыстарында үйлерді су басты қазақстан республикасының төтенше жағдайлар министрі шыңғыс арынов Ресейдегі әріптесі төтенше жағдайлар министрі александр Курников пен тікелей байланыста екі ведомстваның басшылары су тасқыны жағдайымен әрекет ету шаралары туралы өзекті ақпаратпен шұғыл түрде алмасып отыр